Сәлеметсіңдер ме балалар, 4-ші сынып қазақ тілі пәні 67-ші сабақ зат есім тақырыбын өтетін боламыз. 11-ші жаттығу кесте мен тақырып бойынша мәтіннің мазмұнын болжа, содан соң мәтінді тыңдап, болжамыңды салыстыр. Кестеге қарайтын болсақ, кестеде бізде құмырсқаның суреті тұр, ал мәтіннің тақырыбы құмырсқалар өркениеті. Демек, біз оқитын мәтін және кесте құмырсқа туралы болуы керек. Ал енді кестені оқып шығайық. Ең көп кездесетін жәндік Қазақстанда 200-дей түрі бар. Жәндіктердің сирек түрі. Ең көне жәндік 25 миллион жыл бұрын пайда болған. Адам секілді көшіп қонады. Яғни бұл құмырсқа туралы айтылып жатыр. Келесі, ал енді мәтінді оқып қойып, құмырсқалар өркениеті. Құмырсқаның тіршілігі адамды таңғалдырар қызыққа толы. Ол жай ғана жәндік емес, одан бөлектеу дүние. Біріншіден, құмырсқа ең көп кездесетін жәндік. Қазақстанның өзінде 200-дей түрі бар. Екіншіден, құмырсқа жәндіктердің сирек кездесетін түрі. Үшіншіден, олар жер бетіндегі ең көне жәндік, 25 миллион жыл бұрын пайда болған. Тағы бір қызығы, құмырсқалар да адам секілді бір жерден екінші жерге көшіп қонады. Әр илеудің нақтыланған аумағы бар. Сол жер аумағының амандығын олар көзінің қарашығындай күзетеді. Шекара бұздыңыз ба? Жауап беріңіз. Бұл кезде күрделі дабыл қағылады. Шекарашылар тобы сол сәтте ақ жетіп келеді. Ал енді балалар, мәтін мазмұны бойынша тапсырма орындайық. Мәтіннен жекеше көпше түрдегі зат есімдерді тап, дерек көздерден құмырсқа туралы мәлімет тауып, дәптеріңе жаз. Тапқан мәліметіңмен бөліс дейді. Мәтіндегі жекеше және көпше түрдегі зат есімдер құмырсқа, құмырсқалар, жәндік, жәндіктер. Ал енді құмырсқа туралы мәліметпен бөлісейік. Құмырсқа жарғақ қанаттылар отрядының бір тұқымдасы. Құмырсқа жер шарында кеңінен таралған, тек қиыр аралдарда және Антарктидада ғана кездеспейді. Құмырсқаның 10 мыңдай түрі бар. Олар жер биомассаның 10-25%-ын құрайды. Олардың көпшілік түрлері тропиктік аймақтарда кездеседі. Құмырсқаларды зерттейтін ғылым мирмекология деп аталады. Құмырсқаларды зерттеген алғашқы ғалымдардың бірі Эрих Вассман. Денесі бас, көкірек және құрсақтан тұрады. Басы үлкен, жақтары жақсы жетілген, ауыз аппараты кеміргіш. Көкірек бөлігі жіңішке, онда 3 жұп аяқтары жақсы жетілген. Құмырсқалар пайдалы. Орманда тіршілік ететін жирен құмырсқаларды жыртқыштар деуге болады. Ол зиянды жұлдыз құрттармен, жауын құрттармен және жалаңаш шырыштармен қоректенеді. Ағаштардағы зиянды жәндіктерді құртып, пайда келтіреді. Ал енді жоғарыдағы мәтін бөліктерінің атауларын толықтыр. Бірінші, құмырсқа жай ғана жәндік, әрі қарай толықтыруымыз қажет. Екінші, ең көп кездесетін жәндік. Үшінші, сирек кездесетін жәндік. Төртінші, ең көне жәндік. Бесінші, құмырсқалардың илеуін күзетуі деп осылай бөлсек болады. 12-ші жаттығу, қай сөз көп? Берілген сөздер: жайық, жаңбыр, бейші, бішкек, тайбұрыл, құтжол, өлке, бала, оқушы. Бұл сөздерді біз жалқы есім және жалпы есім деп бөлуіміз қажет. Жалқы есім: жайық, бішкек, тайбұрыл, құтжол, яғни 4 сөз. Жалпы есім: жаңбыр, бейші, өлке, бала, оқушы, 5 сөз. Демек, жалпы есімдер көп екен. Ал енді жалқы есімдердің бас әріппен жазылу себебін есіңе түсір. Кісінің аты жөні, жер-су аттары, жан-жануарға қойылған атаулар жалқы есім деп аталады. Сондықтан жалқы есімдер бас әріппен жазылады. 13-ші жаттығу, мәтінді оқы. Қазақстанда шөл дала көп. Бетпақ дала, мойынқұм, қарақұм, қызылқұм секілді шөлді, құмды жерлерде тіршілік ету қиын. Шөлде жел үңгіген тас қуыстар, үңгірлер бар. Мұнда табиғи қалалар, табиғи сарайлар кездеседі. Құмды шөлдің тағы бір тамашасы құмның сыбдыры. Құм бетінде желдің салған неше түрлі өрнегі бар. Мәтіннің авторы Ақжан Машанов. Ал енді мәтін мазмұны бойынша тапсырма орындаймыз. Мәтінді пайдаланып кестені тиісті сөздермен толықтырып айт. Яғни жалқы есім, жалпы есім, көпше түрдегі зат есім, жекеше түрдегі зат есімдерді кестеге жазуымыз қажет. Жалқы есім: Қазақстан, бетпақ дала, мойынқұм, қарақұм, қызылқұм. Жалпы есім: дала, шөл, тас, жел, құм. Көпше түрдегі зат есімдер: қуыстар, үңгірлер, қалалар, сарайлар. Жекеше түрдегі зат есім: жел, құм, дала, тас, шөл. Осылай кестені толтырсақ болады. 14-ші жаттығу, мәтінді көшіріп жаз. Кит суда тіршілік еткенімен балық емес. Ол аң, яғни сүтқоректі хайуан. Енесі балаларын сүтпен қоректендіреді.
Сондай-ақ олар басқа аңдар сияқты ауамен дем алады. Мәтін Некеш кітабынан алынған. Мәтінді дәптерімізге көшіріп аламыз. Мәтін не туралы? Зат есімдерді тап. Балалар, мәтін кит туралы. Мәтіндегі зат есімдер кит, балық, аң, сүтқоректі хайуан, аңдар. Ал енді мәтінді зат есімдерсіз оқып көр, сонда мәтін мазмұны түсінікті бола ма? Балалар, зат есім бұл мәтіннің көбінесе негізгі бөлігін немесе ақпараттарын қамтитын сөздер. Сол үшін зат есімсіз оқыған жағдайда бізге мәтін түсініксіз болады. 15-ші жаттығу. Жұмбақты шеш. Өзі алып кемедей, дауылдан ықпайды, су шашып телегей, мұхиттан шықпайды. Жұмбақтың жауабы кит. Ал енді жұмбақтағы жоғарыдағы мәтінмен салыстыр, ұқсастығы мен айырмашылығын тап. Дұрыс жауапты белгіле. Яғни ұқсастығы. Екі мәтінде кит тақырыбына арналған, ұқсастығы екі мәтінде де зат есімдер бар. Яғни 14-ші жаттығудағы мәтін мен жұмбақты салыстыратын болсақ, әрине екі мәтінде кит тақырыбына арналған. Келесі айырмашылығы: бірінші мәтін ғылыми танымдық, екінші мәтін көркем мәтін. Айырмашылығы: бірінші мәтін қара сөзбен, екінші мәтін өлеңмен жазылған. Бірінші мәтін ғылыми танымдық мәтін, екінші мәтін көркем мәтін. Осылай белгілесек болады. 16-ші жаттығу. Шығармашылық үзіліс. Өлеңді оқып, сұрақтың жауабын дерек көздерден ізде. Білмейді омар, ораздар, жұмбақ сырлар біраз бар. Неге ұшпайды түйе құс, күрке тауық, қораздар. Өлеңнің авторы Қадыр Мырза Әлиев. Ал енді берілген өлең мен сұрақтың жауабы болатын мәтінді салыстыр, олардың ұқсастықтары мен айырмашылықтарын тауып дәлелде. Ғылыми танымдық мәтінді жаз, оны порталасыңның мәтінімен салыстыр, ұқсастық бар ма, болса оның сыры неде дейді. Мәтін жазып көрейік. Бұл үш құс түрі ең ірі үй және дала құстарына жатады. Ұша алмау себебі денелерінің үлкендігі, қанаттарының қысқалығы және кішілігі. 20 килограммнан асқан құстар ұша алмайды. Ал енді бұл екі мәтіннің ұқсастығы: екі мәтінде түйе құс, күрке тауық, қораздар тақырыбында болған. Ал айырмашылығы: бірінші мәтін бізде көркем мәтін, ал екінші мәтін ғылыми танымдық мәтін. Балалар, осымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Келесі жаңа сабақта кездескенше сау болыңдар.